Түркістандық оқушылар ежелгі сығанақтың үжді моделін жасады. Кезінде Орта-Азиядағы ірі шаһарлардың бірі болған қаланың жобасын жасау үшін олар бір жылға жуық уақыт жұмсапты. Жас ғалымдармен тілшіміз тілдесіп қайтқан болатын. Бірге көрейік. Бұл талай тарихи оқиғаның куәгері болған Сығанақ қаласының виртуалды нұсқасы. Көне шаһарда мектеп оқушылары ұстаздарының көмегімен компьютерлік бағдарлама арқылы қайта жандандырған. Жоба жетекшілерінің айтуынша, шаһардың 3D макетін жасаудағы басты мақсат аймаққа келуші туристерге көне қалаларды электронды түрде таныстыру. Ал турист нені көреді? Интернетті қарайды, визуализацияны көреді. Мынаны көрген кезде тарихты ұғынады, сөйтіп оны көріп қызығады. Сөйтіп келген кезде біздің осы жерге сол гидтеріміз басқа жерге, басқа да дүниелеріміз соны алып барып таныстыратын болса, ана нәрсені көзбен көре алады. Қызыққан дүниені, визуализацияланған дүниені көзбен көріп, тағы да мағлұматтарды іздей бастайды деген мақсатта жасадық негізінде. Заманауи жобаны жүзеге асырған осы мектептің қос оқушысы, бірі 9-шы сыныпта, екіншісі 8-шы сыныпта білім алады. Айтуларынша, қала кескінін жасауды тарихи деректерге баса назар аударған. Негізінен мен 5-ші сыныптан бастап сақтар өте бастаған кезде тарихта қызыға бастадым. Тарихтың терең беттеріне үңіліп, көптеген нәрселерді зерттегім келді. Олардың барлығының не үшін, неге деген сұрақтарға жауап іздеу мақсатында мен тарихқа қызықтым. Сол тарихқа тарихқа қызығым осы проектке әкелді. Ал жобаның тағы бір авторы Адина мектеп табалдырған аттағаннан компьютерлік графикаға өз. Бұған дейін ол білім ұясының виртуалды кескінін жасапты. Болашақта мен мультик жасалым келеді. Арнайы қазақ тілінде жас балдарға кеңес беретін, үйрететін. Арнайы сол мультикте болатын персонаждарды өзім істедім. Оқушылар алдағы уақытта тың деректер тауып жобаны жетілдіреміз дейді. Сонымен қатар Түркістандық өрендер республикалық деңгейде өткізілетін ғылыми конференцияларға қатысуды жоспарлап отыр. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан.